Еріктілер баспанасы суға кеткен отбасыларға құқықтық көмек көрсету жағын қолға алыпты. Мәселенің анық-қанығын ұлттық волонтерлік желі мемлекеттік органдармен өзара іс-қимыл департаментінің басшысы Айбек Досымбетовпен сұрайық. Айбек Айыпбергенұлы, қайырлы күн. Құқықтық көмек қалай жүзеге асырылады? Сол жағын түсіндіріп өтсеңіз. Қайырлы күн. Әрине, қазіргі таңда зардап шеккен аймақтарда зардап шеккен тұрғындарымыз өздерінің мемлекеттен көмегін алуға, баспаналарын қайтадан қалпына келтіруге байланысты құжаттар жинау басталып кетті. Осы тұрғыда ұлттық волонтерлер желісі мынау заңгерлердің барлығын тоғыстырып, онлайн арқылы көмек беру жұмыстарын үйлестіріп жатырмыз. Қазіргі таңда ақпараттық желі телефонына хабарласатын барлық тұрғындарға заңгерлердің көмегін ұсынамыз. Яғни біздің телефонымыз 8-708-706-42-42 телефонына қоңырау шалса, яғни біз кез келген заңгерменен ол тұрғындардың қажетті құжаттарын дайындауға онлайн арқылы көмек береміз. Яғни егіпті порталының қажетті анықтамаларды алуға, ол үйдің егер қажет болған жағдайда тұрғын үйлердің тек паспорттарын қайтадан қалпына келтіруге мемлекеттік органдарға өтініштерді қалай жазу керек, қандай құжаттар жинау керек, осы бағыттағы барлық қажетті заңдық тұрғыдағы кеңестердің барлығын ұлттық волонтерлер желісі заңгерлердің көмегімен ұйымдастыруды қолға алып келе жатырмыз. Аха, түсінікті. Бұдан басқа еріктілер тарапынан зардап шеккен халыққа қандай көмек болып жатыр? Қазіргі таңда еріктілеріміз бойынша көптеп жұмылдырылған. Қазіргі бүгінгі күнге дейін 30 мыңнан астам волонтерларымыз еліміздің барлық аймақтарында қызмет атқарып жатыр. Ең басым көпшілігі зардап шеккен аймақтарда, зардап шеккен тұрғындарға эвакуацияланған орталықтарда жататын орындарды жабдықтауменен оларға жылы киімдерді үлестіру және уақытылы ыстық тамақпен қамтамасыз ету жұмыстарын жүргізіп жатыр. Және еліміз бойынша барлық аймақтарда жиналып жатқан гуманитарлық көмектерді оларды жинау, сұрыптау және апат болған аймаққа жөнелтілумен айналысады. Және апат болған аймақтағы волонтерларымыз келген гуманитарлық көмектерді қажеттілігіне байланысты тұрғындарға ең басты реттілігімен үлестіруді қолға алады. Әрине, ең бірінші кезекте біз сәбилерге берілетін арнайы сәбилердің тамақтарын ұйымдастырамыз. Одан кейін қарттарымыз бен зейнеткерлерімізге қажетті гуманитарлық көмектерді бірінші кезекте үлестіреміз. Одан кейінгі жұмыс жалпы барлық тұрғындарға қажетті келген гуманитарлық көмекті теңдей барлық жеткілікті бөлуге жұмыстар жүргізіп жатырмыз. Айбек мырза, айтыңызшы, волонтерлердің қатарына қалай қосылуға болады? Бұл жерде ешқандай да арнайы бір заңдылық болмаса, бір ешқандай порталға тіркелу міндетті емес. Сол апат болып жатқан аймақтардағы волонтерлік орталықтарға келіп, солардың қатарына келіп қызмет атқаруға болады. Біздің ұлттық волонтерлер желісінің әлеуметтік желілерінде барлық аймақтардағы волонтерлік штабтардың мекен жайлары менен телефондары жарияланған. Сол жерге хабарласып, сол мекен жайға келіп, қатарымызға қосылып, бірге қызмет жасап беруге ешқандай шектеу жоқ. Біз жалпы қуана-қуана қатарымыздың көбейгеніне жұмыс бірге жасауға асығамыз. Айбек мырза, сұхбатыңызға көп рахмет. Істеріңізге тек сәттілік тілейміз.